Қалада арық тазарту жұмысы жалғасып жатыр. Бұл қар еріп, далалықтан су келген шақта абдырап қалмас үшін атқарылып жатқан шара. Коммуналдық сала мамандары қар шығару жұмыстарын аяқтап қалды. Бұл жұмысқа қанша адам жұмылдырылды, әріптесім дайындық жайын көріп келді. Көктемнің алғашқы айында қар ери бастайтын ескерсек, мұның бәрі су басу қаупін тудыруы мүмкін. Ал тасқынға қарсы маңызды шаралардың бірі елді мекендердегі ағын су жүретін арықтарды тазалау. Бұл турасында қала тұрғындарының пікірін білдік. Бізде мына арықты кеше тазартып жатыр, әлі бер жағы толықтай әлі еріген жоқ. Егер де осылай күнде-күнге тазалық жұмыстары жүріп жатса, нағыз жылыған кезде ол үлгереді. Бізде күнде, түнде даже алады тазалап. Постоянно қарды шығарып үлкен нелермен жұмыс жасап жатыр, еңбектеніп жатыр, ол жағынан ешқандай проблема айта алмаймын. Былтырғы жылы қайталанбайтын шығар. Бағайдарым болса, көреміз, уақыт көрсетіп. Иә, расында да қаладағы арықтар қар мен қоқыстан тазартылып жатыр. Коммуналдық қызмет өкілдері тікесінен тік тұрып жұмысына білек сыбана кіріскен. Айтып өтейік, шаһар аумағында 61 шақырым арық бар. Оның 55 шақырымы ашық, өзгесі жабық. Бүгінде Алтын Орда тұрғын алабында тазарту жұмысы аяқталып қалды. Енді қаланың ескі бөлігі қолға алынды. Қазіргі уақытта арнайы 35 техника, оның ішінде бульдозерлеріміз бар, үлкен экскаваторларымыз бар, петрушоктарымыз бар, жаңағы арықтардан шығып жатқан камаздар, қардар шығарып жатқан арнайы камаз техникаларымыз бар. Арықтар тазартылып, су арналары кеңейтіліп қана қоймай, тұрғын алаптардағы қар шығару жұмысы да әлі жалғасып жатыр. Себебі? Суға қауіпі бар төрт аумағымыз бар: Мәскеу, ГМЗ, Шанхай, Курмыш аудандары. Қазіргі уақытта аталған аудандардан толыққандай біздер қарларын шығарып болдық. Қазір жаңа елді мекендегі қарлар шығару жұмысы жүргізіліп жатыр. Бүгінде қалада 300 мың текше метрден аса қар шығарылды. Ботагөз Сахиджанова, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.